Өнеріміз саған Қазақстан Астанада осындай атаумен фестиваль өтті. Осымен 4-ші жылға тарнау ұйымдастырылып отырған дәстүрлі шара елімізде тұрып жатқан түрлі ұлт өкілдерінің арасындағы байланысты арттырып, бірлікті нығайтуға бағытталған. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында мәдениет және спорт министрлігі мен Қазақстан халқы ассамблеясы бірлесе ұйымдастырған фестиваль осы жолы Астана қаласының 20 жылдығына орайластырылды. Бұл ынтымаққа қалай шақырамыз? Әрине, өнер арқылы, мәдениет арқылы. Себебі өнерде ешқашан шекара болмайды. Өнер тек қана осындай бірлікпен екі ел арасындағы, этностар арасындағы өзара ынтымақтастыққа шақырады деген пікірдеміз.